Қазір жаз мезгілі ыстық. Осындай ыссы қапырық кезінде шөлімізді тек қана сумен басу жеткіліксіз. Барлық адам жақсы көретін, барлығы сүйіп жейтін балмұздақтың түрлері өте көп. Осы балмұздақтың Гонконг вафлия атты түрін біз тағам таймайдарында дайындап көрдік. Ендеше барлығымыз тамашалайық. Қайырлы таң. Бүгін біз Гонконгский вафли балмұздағын жасайтын боламыз. Енді ішке кеттік. Ең бірінші біз өзіміздің осындай дайын смесімізді осындай өзіміздің аппаратымызға құйып, толықтырып аламыз. Біз осы немізді вафлиімізді толықтырып аламыз, аппаратымызды. Осы 3 минуттай тұрады. Біздің вафлиіміз дайын болды. Осылай 3 минут уақытында піседі. Так, ең бірінші өзіміздің осындай стаканчикке саламыз. Так, біз мороженое саламыз қазір. Бұл тропический деген. Гонконг вафлиінің шығу тарихын нақты белгісіз. Бір аңызда жұмыртқа тәрізді вафли үтіктерінің жұмыртқасыз вафли жасау үшін жасалғаны айтылады. Өйткені жұмыртқа екінші дүниежүзілік соғыстың аяғында және одан кейінгі жылдары сән-салтанат болып саналды. 1944 жылдың өзінде Гонконг көшелерінде мұндай вафлилердің арбадан сатқан алғашқы саудагерлері пайда болды деп болжануда. Біздің гонконгский вафлиіміз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.